Биыл Петропавлда жаңа жылды тойлауға қазынадан қаражат жұмсалмайды. Орталық алаңдарға былтырдан қалған ескі шыршалар орнатылды. Тіпті арнайы архитектуралық мүсіндерді де сатып алуға бюджеттен қаржы қарастырылмаған. Дегенмен шаһарда мерекеге дайындық жұмыстары басталып кетті. Көшелерді безендіруге қажетті бұйымдарды колледж студенттері өз қолдарымен жасап жатыр. Самат Қайырденұлы сабақтасын. Фируз Варлако теміржол колледжінің екінші курс студенті. Мереке қарсаңында ол шеберханада жаңа жылдық бұйым құрастырып жатыр. Осылайша өз қолымен жасаған дүниесі қала жарына көріп беретініне қуанышты. Мы пытались делать это качественно. Бармызды салып жатырмыз. Қолдан жасалған дүние арқашан сапалы болады ғой. Оның үстіне бірнеше жылға жетеді. Сондықтан оларды құрастыруға қуана келістік. Бүгінгі облыс орталығында 4-1 колледжде жұмыстың нағыз қызған шағы. Жастар 100-ден астам түрлі жаңажылық архитектуралық мүсінді құрастыратын болады. Ал болашақ электршілер болса, ескі жарықшамдарды қалпына келтіріп жатыр. Коммуналдық мекемелер қалалықтар үшін тегін мұз қалашықтарын салып берді. У нас также будет в городе оборудовано 12 маленьких. Орталықтан бөлек 12 ауданда мұз қалашығы тұрғызылатын болады. Ал студенттердің жасаған бұйымдары жұмысшы кенті Былғар зауытысында шеткі аудандарға орнатылмақша. Оның үстіне биыл алғаш рет қалалық әкімдік алдына алып мұз айдынын дайындадық. Бұл жерде балаларға коньки тебу үшін барлық жағдай жасалған. Айта кету қажет, былтырда қаланы безендіруге қаржы бөлінбеген еді. Ал үнемделген қаражат қажетті мақсатқа жұмсалмақ. 2012-2016 жылдар аралығында Петропавл қаласын жаңа жылдық безендіруге бюджеттен 70 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалған. Шағын қала үшін әрине аз сома емес, сондықтан жергілікті билік үнемдеуге кіріскен. Енді миллиондаған ақша бүргіндік мерекеге емес, көп жылдық берекеге жұмсалмақшы. Самат Қайырденұлы, Вадим Питков, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24.